Коронавирус жұқтырған қазақстандық дәрігерлердің 14% ғана өтемақы алған, ал қайтыс болған медицина қызметкерлерінің отбасыларының бар болғаны 13%-ына өтемақы төленіпті. Бүгін мәжілісмендерге есеп берген еліміздің бас дәрігері Алексей Цой ауырып қалған әріптестері үшін ақыры сөз естіп тынды. То, что мы имеем сегодня. Төлем бойынша, дәлірек айтсақ, коронавируспен ауырған дәрігерлер мен қайтыс болған медицина қызметкерлеріне төленбеген ақы бұл дұрыс ойластырылмаған жоспардың нәтижесі. Әлеуметтік бағытқа жауап беретін министрлік арасындағы өзара әрекеттесудің болмауы. Төменгі палата спикерінің бұлай министрлер кабинетінің жұмысына шүйліккеніне біраз болды. Тіпті мәжілістің бір отырысында Нығматулин Нұр Отан фракциясының депутаттары алдына Цойды әкелуге серт берген. Өйткені министр өткен маусымдағы қауіпті індеттің өршуі, өлім жітімнің көбеюі, дәрі тапшылығы мен дәріханалардағы ұзын сонар кезек үшін жауап беруі тиіс еді. Қауіпті індетті жұқтырған және қайтыс болған дәрігерлерге төленбей жатқан өтемақы да депутаттардың шымбайына тиіп жүрген. Жалпы Қазақстанда 13 мыңдай дәрігер коронавируспен ауырған. Оның 4 мыңнан астамы бір реттік төлем алып үлгеріпті. Қалған ақ халаттылардың бір жолғы қолдауға ие болмауына қағазбастылық себеп. Халық қалаулары өтемақы төлеу жүйесін қайта қарауды атқарушы билікке міндеттеді. Ал денсаулық сақтау министрі болса, үстемақының қандай жағдайда берілетінін айтудан танбады. Жалпы ауырғандарды анықтаудың қиын сәттері болады. Кейбірде тез анықтап жатамыз. Мысалы, отбасы мүшелерінің ауырған уақытын айталық. Олар ерте ауыруы мүмкін. Ал қызметкер вирусты жұмыс орнында емес, отбасында жұқтырған шығар. Басқа да жағдайлар бар. Яғни эпидемиологиялық тергеу инфекция тізбегін анықтайды. Бұл тізбекте кім бірінші болып, қай жерден ауырды, соны зерделейміз.